мемлекеттік сатып алуларды бір көзден ғана орындау үлесі соңғы 5 жылда үш есе азайды бұл туралы еліміздің қаржы министрлігі мен дүниежүзілік банктің бірлескен семинарында айтылды бұрын ол 90 проценттен асқан қазір 37%-ке жетті мамандар саланың осы және басқа да бағыттарын реформалау жайын сөз етті тауар мен қызметтерге тапсырыс беруде әлем елдерінің тәжірибелері де негізге алынып бізде қолданысқа енгізіліп отырады бүгінгі басқосу сондай жиынның бірі тақырыптың маңыздылығын мына сандар нақтылай түседі 2022 жылы мемлекеттік сатып алу үшін 4 бүтін оннан екі триллион теңге қарастырылған тапсырыс беруші мемлекеттік мекемелер мен оған қарасты ұйымдар саны жиырма мың ал тапсырысты жүзеге асыратын жеке кәсіпкер жауапкершілігі шектеулі серіктестік басқа да нысандағы бизнес субъектілер саны жетпіс мыңға жуық айтпақшы осы жылы мемлекеттік сатып алуға қатысу шарты біршама жеңілдетілген ол бүгін құрылсын кеше құрылсын ол егер өзінің тауарын электронды магазинге енгізсе одан тапсырыс беруші қарапайым түрде сатып ала алады он екі миллионға дейінгі тауарларды ә, ә, тапсырыс беруші ең төмен бағасы қандай өзінің ә, ә, техникалық сипаттамасына келетін тауарды сатып ала алады